Оңтүстік Қазақстан облысындағы Созақ ауданында ауыл шаруашылығы кооперативтеріне қолайлы болу үшін арнайы аграрлы өндірістік аймақ құрылды. Бұл орталықта мал семіртіп соятын, сүт өңдеумен айналысатын, төрт түліктің азығын дайындайтын қожалықтар шоғырландырылып жатыр. Соның арқасында түрлі бағыттағы кооперативтер енді бір-бірінің қызметін тиімді пайдалана алады. Жемді алыстан іздемейді, сүтті сол жерге өткізеді, қасапханасы да қасында. Мана өндірістік кооперативтің 20 мүшесі бар. Мал бордақылаумен айналысады. Жаңа құрылымға бірігудің арқасында мемлекеттен берілетін жеңілдіктерді тиімді пайдаланып отыр. Биыл 9 миллион теңге несие алып, малын көбейтті. Қалған ақшаға жем тартатын диірмен сатып алды. Оның көмегімен күніне 1 тоннаға дейін малға құнарлы азық дайындалады. Қондырғыны майдалап, малға семіртіп отырмыз. Қалғанын сатып отырмыз. Жұрттың мал несіне беріп отырмыз. Жүгері, арпа, бидай бәрін турап, қосып, мақсарын қосып, сүйтіп беріп жатырмыз. Мал жылдам көтеріледі, тез семіреді. Ал мына өндірістік кооперативте кілең сауынды сиырлар бағылады. Жиналған сүтті аудандағы балабақша мен мектептерге сатып, пайда тауып отыр. Былтыр асыл тұқымды 10 бұқа сатып алғанбыз. Солардан биыл төлеп алып жатырмыз. Алды бастап түсіп жатыр уже. Оның ерекшелігі енді бір сауғанда 10-15 20 литрдей сүт сауып алуға болады. Аграрлы аймаққа әзірге дейін осындай 6 өндірістік кооператив орналасты. Оның бірі 24 миллион теңгеге ет сою қондырғысын орнатып жатыр. Өйткені бүгінде аудан төрт түліктің етін тек ел аумағына ғана емес, шетелдерге де саудалайды. Созақтың етіне Біріккен Араб Әмірлігінен бөлек Қытай мен Ресейден де сұраныс түсе бастады. 2000-нан аса шаруа қожалығы бар. Оларда қазіргі 400 мыңға жуық мал басы бар. Былтыр 2000 бас қой экспортқа шығарылса, биыл 1000 қой. Малды экспорттау осы біздің ауданымыздың келешегі. Биыл аймақта 26 ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативі құрылды. Оған 509 шаруа мүше. Бірігіп іс бастау үшін олар мемлекеттен 600 миллион теңгеге жуық несие алып отыр. Бұл қаржы ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өңдеу, қымыран дайындау ісіне жұмсалмақ. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Оңтүстік Қазақстан облысы.